Сәлеметсіздер ма, құрметті менің көрермендерім? Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге жазира асханама қош келдіңіздер. Бүгін мен үй жағдайында дайындалатын татар халқының тағамы татар белашиын жасалу жолын көрсететін боламын. Егерде бұл жасалу тәсілі сіздерге ұнап, рецепт ұнап жатса, менің видеомды соңына дейін қарап, комментарий бөліміне пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды жазып, лайк басып, тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле кетіңіздер. Ал ендеше кеттік. Не қыздар, енді татар белашиының пешке піскен құрамына кіретін заттарды айтып өтейін. Ең бірінші міне мынау ұнымыз, ашытқымыз, 150 грамм айран, 150 грамм сүт, 1 жұмыртқа, ас содасы, тұзымыз, қамыт, сұйық май және салмасына фарш, пияз, дәмдеуіштер. Ал кеттік қыздар, дайындыққа кірісейік. Қыздар, енді ең бірінші қамырымызды дайындалып аламыз. Міне құрғақ таза ыдысымызға бісміллах деп міне 1 ас қасық ұнды құрғақтай, 1 ас қасық қантымызды құрғақтай, міне 6 грамм дрожжымызды салып, мына жерде 10 грамм, мен 6 граммдай салып, не құрғақ заттарымызды бұлай араластырып аламыз. Енді осы құрғақ заттарымыздың үстіне жылы сүт құямыз. Сүтіміз қатты ыстық не суық болмау керек. Егер қатты ысып кеткен жағдайда ашытқымыз күйіп кетеді. Сондықтан жылытып аламыз сүтімізді. Бісміллах деп не құямыз. Енді сүтімізді құйып алғаннан кейін жақсылап араластырып, осылай. Енді мына ашытқымыз көтерілгенше бір 15-20 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. Міне қыздар, қараңыздаршы, жаңағы ашытқыны көтеріп қойып едік қой, міне көтерілді, міне әдемі болып осы көтерілді. Енді жаңағы 150 грамм айранымызға, бұл айран міндетті түрде жылы болу керек. Енді осы айранымызға қазір жарты ас қасық, жарты ас қасық ас содасын қосып араластырамыз. Реакция беріп жатыр, міне қараңыздар, көтеріліп әдемі болып. Жақсылап тұрып араластырып аламыз. Енді осыны ашытқымыздың үстіне бісміллах деп құйып аламыз. Міне ол татар белашиы пешке пісетін өте дәмді болады. Жасап көрсеңіздер, еш өкінбейсіздер. Қонаққа ұсынуға да өте керемет. Міне көпіріп, міне көпіршіктер пайда болып, көлемі ұлғайып жатыр. Жақсылап араластырып алды. Енді бір жұмыртқамызды бісміллах деп қосамыз. Жұмыртқаны жуып алдым. Міне 80 грамм сұйық майымызды, барлық мөлшерлерін, құрамына кіретін заттардың бәрін мен описание бөліміне жазып кететін боламын. Міне осы енді ұнымызды бісміллах деп, 500 грамм ұн, 500 граммды осылай 2-ге бөліп,
қамырымызды илейміз. Осындай електен өткізіп алсаңыздар әдемі жақсы көтерілетін болады. Енді осыны ақырын алдымен лопатканың көмегімен, қасықтың көмегімен осылай алдымен бір араластырып ұнды аламыз. Қыздар, міне қараңыздар, мынандай қамыр осылай болып шығады. Міне өте жұмсақ емес, міне орташа. Міне қараңыздар, өте әдемі ұстағанға да қараңыздар. Қамыры дайын. Енді осыны бетін жауып ыдысымызға салып 45-50 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Қыздар, енді мына фаршқа келсем, мен қойдың етін алдым. Бұл жерге 100 грамм құйрық май турадым. Енді бұның менің етім тұзы молырақ болғаннан кейін тұзды аз мөлшерде салдым. Сіздер енді өздеріңіздің еттің тұзы қаншалықты екенін байқап көресіздер. Мен енді аз міне қасықтың ұшымен салдым фаршқа. Енді жаңа 2 бас пиязымызды қосып жақсылап араластырып аламыз. Дәмдеуіштерді қосасыздар, мен қара бұрыш қана қостым. Сіздер енді қалаған дәмдеуіштерді қоса бересіздер. Егер етіңіздің майлылығын көресіздер, егер етіңіздің майлылығы аз болған жағдайда, онда көз мөлшерімен өздеріңіз сұйық май құйып жіберулеріңізге болады. Міне құрметті менің көрермендерім, қыздар, міне қамырымыз осылай 2 есе болып, әдемі болып көтерілді. Міне қолға да жабыспайды, сондай әдемі. Міне енді осы қамырды дастарханымда аздаған ұн сеуіп, өте көп емес, аз ғана. Енді бөліктерге бөліп аламыз. Міне қыздар, қамырымызды осындай дөңгелек тәріздес формаға келтіріп жасап алдық. Менде 16 дана шықты. Енді осы қамырымызды жылы сүлгімен бетін жауып 10-15 минутқа демалдырып қоямыз. Қыздар, менің жаңа нан жайған жерім видеоға түспей қалыпты. Міне нандай қып, нанын жайып аламыз. Міне көлемін үлкен жасасаңыздар, оны өз қалауларыңыз. Әртүрлі көлемде жасай беруге болады. Фаршты ортасына салып алдық. Енді бисмиллах деп түйе бастаймыз. Бұлай. Бұлай жабыстыра отырып, мынаны шетінен қараңыздаршы, ортасына мынандай қалдыру керек. Ортасы ашық болу керек. Қараңыздар, осылай түйе бересіздер. Міне қыздар, тағы біреуін көрсетейін. Түйеуін. Бұл татар беляшиі түйеуі ерекше болады екен. Қараңыздар. Бисмиллах деп, нанды шетінен бұлай бүктеп отырамыз. Жасап көріңіздер деп кеңес бергім келеді. Осылай ақырындап басамыз. Осылай жасап аламыз да, енді осындай пешіміздің табағына астына пергамент қағазымен төсетіп
осылай сала береміз. Міне қыздар, беляшиімізді түйіп, противенге салып алдық. Енді осы беляшиіміздің бетіне міне бір жұмыртқаның сарысына бір ас қасық сүтімізді қосып, жақсылап араластырып, бетіне әдемілеп жағып шығамыз. Егер де осы рецепт менің видеом ұнап жатса, осы беляшидің жасалу әдісін толық білгілеріңіз келсе, онда видеоны соңына дейін қарап көріңіздер. Дайын беляшиімізді енді қызып тұрған пешімізге 180 градуста 30-35 минутқа қоямыз. Міне мен енді беттеріне әдемілеп күнжіт дәнін сеуіп қойдым. Артық болмас деп, әдемі болсын деп. Ал енді пешімізге салайық. Міне қыздар, пешімізден беляшиді сүрдік. Міне қараңыздар, сондай әдемі, міне қызарып піскен. Қараңыздар, иісін айтып жеткізу мүмкін емес. Иісі өте әдемі. Не ыстық әлі де. Бисмилlah. Не қазір мен ортасын бөліп көрсетейін. Бисмилlah. Не қараңыздар, сондай әдемі, дәмді. Осылай жасап көруге кеңес берем. Өте қиын емес, оңай. Егер де осы рецепт ұнап жатса, видеомды соңына дейін көріңіздер.